Қайырлы күн баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен етсіз тағам дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады және тез дайындалады. Видеоны соңына дейін тамашалап, менімен бірге болыңыз. Тағамымыздың қамырын дайындаймыз. Таза ыдысқа салқын су құямыз. Үстінен тұзымызды саламыз. Кішкене сұйық май құямыз. Жұмыртқа қосып елесеңіздер де болады. Ұнымызды саламыз. Барлығын салып алып жақсылап қамыр елейміз. Қамырымызды елеген кезде қатылау қылып елеңіздер. Піскен кезде езілмей, әдемі болып шығады. Қамырымыз дайын болды. Енді бетін жауып тынықтыруға қойып қоямыз. Етсіз тағамымыздың салмасына асқабақ қолданып жатырмын. Асқабақтың орнына картоп немесе сәбіз қолдансаңыздар болады. Ең бірінші асқабағымды үккіштен өткізіп алдым. Пиязымды ұсақтап турап алдым. Енді үстінен тұз бұрыш салып жақсылап араластырамын. Және де үстінен кішкене сұйық май құйып жіберіңіздер. Сонда салмаларыңыз дәмді және сочный болады. Қамырымыз июі қанып дайын болды. Енді ұн сеуіп, бірінші осылай қолмен басып домалақ формасын шығарып аламыз. Одан кейін оқтаудың көмегімен жаятын боламыз. Еттің қамырына нан жайғандай қылып, жұқа қылып жайып аламыз. Барлығының размері біркелкі болу үшін осылай өлшеп отырып кесеміз. Бірінші бір лента кесіп алып, одан кейін бір-бірін үстіне қойып, барлығын бірдей қылып кесіп шығамыз. Қамырымызды лента сияқты қылып кесіп алдық, біркелкі қылып. Енді өлшеп отырып, төрт бұрышты қылып кесеміз, міне видеода көрсетілгендей. Сонда барлығы біркелкі, бірдей әдемі болып шығады. Тағамымыздың салмасын салып шығамыз. Қатты көп қылмай, орташа қылып саламыз. Салмамызды салып болғаннан кейін енді түйетін боламыз. Екі жанын осылай жабыстырамыз, астыңғы бөлігін қайырып, орап осылай дайындап аламыз. Дәл хамир хасипті түйгендей қылып түйеміз. Және де бұл кішірек, әдемі, сүйкімді болып шығады. Жеген кезде ыңғайлы, қолмен алып жей бересіздер. Достар, егер сіз маған тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Алдағы уақытта үй жағдайында өте тез дайындалатын рецепттер шығып отырады. Қазақ тілді каналымның дамуына үлес қосып жіберіңіздер. Барлығын түйіп дайындап алдым.
Енді осындай мантаваркамызды алып астын майлап аламыз. Енді барлығын тізіп шығамыз. Араларын кішкене алшақтау қылып қоямыз, қатты жабыстырмай, өйткені пісу барысында кішкене үлкейеді. Алдын ала суымызды қайнатып қоямыз мантаваркамыздың. Және де 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей біздің ерекше болып шығатын етсіз тағамымыз дайын болды. Асқабақпен өте дәмді болып шығады. Маған қатты ұнады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Егер үйлеріңізде асқабақ болмаса, картоп қолданып, сәбіз қосып, пияз қосып жасасаңыздар да болады. Өте дәмді болып шығады.